Құрметті тыңдарман, сіздермен тағы да дәрігер акушер-гинеколог Ардақкерімхан Чаязбеков. Менің YouTube каналыма тағы да қош келіпсіздер. Осы YouTube каналда сіздермен жүктіліктің асқыну, босанудың асқынуы туралы әңгіме жүргізетін боламыз. Бүгінгі тақырыбымыз қағанақ судың көлемі. Нормада көп болған кезде және аз болған кездегін бөлек-бөлек талдайтын боламыз. Тыңдай отырыңыз, сіз үшін қызықты болатын мәлімет бар деп ойлаймын. Енді қалыптыда қағанақ суының көлемі. Жалпы әр сұрақта УЗИ тексеруде қағанақ суының өзінің УЗИ дәрігерлерінде өзінің нормалары бар. Бірақ жалпылама сізге түсінікті болу үшін қағанақ судың көлемін 100 бен 200-дің ортасы деп жалпылама алайық. Әрине, УЗИ-дестер үшін өзінің әр сұрағына байланысты өзінің өзгерістері болады, ал сізге түсінікті болу үшін жалпылама 100 бен 200 деп аламыз. Біз оны дәрігерлер индекс амниотической жидкости, яғни амниотикалық сұйықтықтың индексі деп айтамыз. Жатырдың ішінде ұрық орналасады, көбінесе мынау басымен төмен қарай орналасады. Қағанақ су нәрестені орап жатады, бар жағынан орап жатады. Мынау сияқты, мынау ұрық, мынау жатырдың ішіндегі ұрық деп елестетейік. Бұны жан жағында қағанақ суы орналасады. Қағанақ суын өлшерде мынау 4 карман есептеледі. Немесе егіз болатын болса, глубина бір карманның ең үлкен кеңістігін есептейді. Енді қараңыз, қағанақ суы қайдан пайда болады? Қағанақ суы қағанақ перделерінен және плацентамен өндіріледі. Ол табиғи оның мақсаты құрсақтағы нәрестені қорғау, оған орта құру. Жатыр ол бұлшық еттен жасалған мүше. Ол қатты тығыз мүше. Жатырдың ішіне құрсақта ұрық біткен кезде ол өзінің қағанақ қапшығымен бірге пайда болады. Қағанақ қапшығының ішінде нәресте өзінің бір кішкене әлемі болады. Осы әлемде нәресте өсіп, дамып, 9 ай ананың құрсағындағы тар құрсақты кеңіткен деп айтады ғой. Сол кеңітуінде қағанақ пердесінде және қағанақ суының қызметі өте зор. Ол ұрықты қорғайды, ұрықтың жаңағыдай қимылына, ұрықтың өсіп дамуына жағдай жасайды. Нәресте, құрсақта жатқан нәресте, бұл кейбір кезде бейтіп анасын тебеді, қимылдайды, білесіздер. Сол қимылдаған кезде бұл денесінің буындарының, бұлшық еттерінің жаңағыдай қимылын, өсуін тренировать етеді. То есть осы қимылдарды жасауға қағанақ суы мұрша береді. Қағанақ суын қағанақ пердесі, плацента өндіреді. Ол қалыптыда өндірілгенін нәресте ішеді және оны сиеді. Яғни қағанақ суы нәрестенің терісінің майы, терісінің бөлшектері, зәрінен және басқа да микроэлементтерден тұратын сұйықтық. Нәресте оны ішеді, сиеді, ол күнде өндіріледі, тазарады, күнде жаңарып тұрады. Қалыптыда біздің нәрестеміз осындай міне былай былқылдап осының ішінде жүзіп жүреді. Кейбір кезде себептер ретінде айтайық. Бірінші суаздық туралы айтайық. Суаздық, міне қараңыз, қалыптыда мынандай болу керек болса, суаздық дегеніміз олигогидроамнион деп айтылады, мынандай деңгейге азаяды. Енді өзіңіз елестетіңіз. Мен жаңа айтқандай, нәресте қимылдау керек, нәресте денесін жазу керек, жаңада аяқтарымен, қолдарымен жазылып, денесіне жаңадай қимылға, қан жүгіртуге мұрша болу керек. Егер де бұның суы аз болса, және бұны жатыр бейтіп қысып тұрады, нәрестемен, тікелей нәрестемен жаңағыдай ненің ортасында, жатырдың қабырғасының ортасында көлем аз болады, жатыр нәрестені қысып тұрады. Бұның себептері не болуы мүмкін? Себептер ретінде ішкі инфекция болуы мүмкін. Торч инфекция деп айтамыз.
немесе жүктілік инфекцияларын айтамыз. Осы жүктілік инфекциялар бала жолдасын, қабықшаларын зақымдап, олардың қағанақ су бөлуіне кедергі жасайды. Және де соңғы уақыт коронавирустан өтті, тұмаулар өтіп жатыр. Вирусты инфекциялар бала жолдасына өте зиянды әсері бар. Тұмау, температура, бүйректердің жаңағыдай қабынуы, өкпенің қабынуы созылмалы түрде, былайша айтқанда вирусты инфекциялар бала жолдасына, қағанақ перделеріне әжептәуір әсер етеді. Және де созылмалы жатыр мойындағы инфекция, цервицит деп айтамыз. Сол цервицит источник инфекция болады. Қандай да бір себеппен, осы жаңағы мен айтқан себептердің бірімен кейбір кезде осындай қағанақ суының аздығы пайда болады. Қағанақ суы, мысалға мен сізге эксперимент ретінде көрсетейін. Қағанақ суының норма болған кезде және су аздық болған кездегі ерекшелігі. Міне жатыр, или же жатырда құрсақта нәресте жатқан кезде, міне сыртқы ортаның әсері, міне әсер етсе, ұрықтың былай қимылдап, тікелей жаңағыдай тіреулерді, тікелей физикалық тұрғыдағы жаңағыдай нәрселерді тікелей сезбейді. Міне ұрықтың былқылдап былай өтуге, ударды тікелей өзіне алмауға мүмкіншілігі бар. Ал енді міне қараңыз, егер су аздық болса, міне көріп отырсыздар ғой, міне нәресте мына жерде қимылдауға мүмкіншілік бар. Ал мына жерде удардың барлығы және физикалық жатырдың тығыздығы да нәрестеге тіке әсер етеді. Міне былқылдап ары қарай қимылдауға, мына ударларды амортизация жасауға, сырттың қысымның несін жұмсартуға, нәресте үшін зияндығын азайтуға шансы төмен. Енді біз жаңа көргендей, бұл физикалық тұрғыдан жатырдың ұрықты қысуына байланысты туындаған физикалық тұрғыдан болатын нәрсе. Енді қараңыз, құрсақта жатқан нәрестенің денесі өсуі керек. Егер ол қысым сезіп тұрса, мысалға бет қысым сезіп тұрса, бауыр, өкпе, жүрек, іш мүшелері бүйтіп жазылып, өсуге, ткандердің көбеюге мүмкіншілігі жоқ. Өйткені жатырдың қабырғасы оны қысып тұр. Енді жалпылама алғанда жатырдың ішіндегі қуыс, ол тар, нәрестеге қолайсыз орта болып табылады. Су аздықпен болған жағдайлар нәресте үшін тікелей әсер ететін және су аздық бар жүктілік көбінесе нәрестенің өсуінің кедергісімен және туылғаннан кейінгі нәресте ем қажет ететін жағдайды көп кездестіреміз. Өйткені өкпе деген ол жұмсақ нәрсе, білесіздер, сырттан қысым болып тұрған кезде өкпе өзінің керегінше бүйтіп сініп өсе алмайды. Содан кейін туылғаннан кейін өкпе тығызданып, бауыр сияқты тығыздықты болып тұрғаннан кейін өкпе бала сыртқа шығып жылаған кезде ол өзіне өкпесіне ауа тарту керек. Өкпе ісініп бүйтіп ауаны сіңіріп алу керек. Ал егер өкпе бауыр сияқты тығыз болып тұрса, ол өзіне көп ауаны сорамай, яғни тыныс жетіспеушілігі болуы мүмкін. Түсіндіңіздер ғой, бұл осы суаздық туралы мәлімет. Суаздық вирустық инфекциялардың салдарынан, ананың инфекцияның салдарынан және ананың вирустық тұмау, ковид, краснуха, корь сияқты және басқа да аурулардың жүктілік кезінде өршуіне байланысты пайда болады. Бұның емі енді, біз жаңағыдай диагностикасын айттық, бұның емі қандай? Бұның шынтуай емі жоқ. Су, мысалға, мынандай дәрілерді беріп, суды көбейтем деген нәрсе жоқ. Неге? Өйткені сіз анаға сала аласыз дәріні. Тікелей нәрестенің өзіне дәрі саламайсыз. Сондықтан сіз бәр дәріні анаға бересіз. Ана мен баланың ортасында плацента бар, бала жолдасы бар. Бала жолдасы баланы қорғауға арналған орган, зиянды химиялық заттарды мейлінше өткізбеуге тырысады. Плацентарный барьерден
көп дәрілер өтпейді. Өтсе де ананың организмінде токсиндер көбейген кезде токсиндер өтеді. Яғни суаздық бұлай емделмейді. Бұның емдейтін бір жолы бар, хирургиялық әдіспен, ол хирургиялық деп айтылады. Сырттан ананың құрсағы кесіліп, мынау жатырдың қуысына жаңа жіңішке ине салып, сол ине арқылы сұйықтық құю. Бұл уақытша шара. Мысалға 27-28 аптада нәрестенің суы күрт азайып кетті, және де нәрестенің денсаулығында проблемалары бар, және шала. Бізге 1-2 күн, 1 аптаға жүктілікті созып, баланың өкпесін пісіретін дәрі салу керек болады. Сол кезде уақытша сұйықтық салып, жүктілікті сәл 1 аптаға балаға жаңа өкпесін пісіретін дексаметазон, бетаметазон деген сияқты дәрмектерді салған кездегі уақыт запас алу үшін ғана қолданылады. Маловодия емделмейді. Маловодияның тек қана жеңіл дәрежесі және ауыр дәрежесінен өту сатыларын ғана бақылап, когда ұрыққа қауіпті болған кезде соны тудыру сұрағын анықтау үшін сіз УЗИ, Доплер, КТГ жасайсыз. УЗИде сіз қағанақ суды IH деп айттық қой. IH-дың көлемін өлшеп тұрасыз. Мысалға 50-мен, 60-пен тұрған ол сәл созуға мүмкіншілік бар. Ал егерде 10, 20, 30, 40 сондай сияқты аз болса, оны сіз ұзаққа апара алмайсыз. Сондықтан оны бақылап, жаңағыдай тудыру сұрағын шешілгенге дейінгі илалаудың амалы ғана. Осы суаздық туралы сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астына қойсаңыздар болады. Кейін сұрақтар туралы бір видео бөлек жасаймыз.